Қазақ даласы ежелгі металлургияның отаны. Металды балқытып, одан бұйым жасауды ата-бабаларымыз осыдан сан мың ғасыр бұрын меңгерген. Оны археологтар ғылыми тұрғыда дәлелдеп келеді. Қаншама құнды жәдігер табылды. Бұл біздің жеріміздегі дала өркениетінің технологиялық тұрғыда қаншалықты қарқынды дамығанын көрсетеді. Елбасы өзінің ұлы даланың жеті қыры мақаласында. Қазақстан қазір де қара және түсті металлургияның қайнар көзі. Кәсіпорындар жыл сайын миллиондаған тонна өнім өндіріп, ел қазынасын еселеп отыр. Отандық металлургияның кешегісі мен бүгінгі тынысына тілшіміз шолу жасап көрді. Археологтардың айтуынша, ұлы даладағы ежелгі металлургия Ұлытау жерінде дамыған. Киелі өлкедегі Талдысай қонысы соның дәлелі. Бұл жерде ерте қола дәуірінде ата-бабаларымыз мыс балқытып, түрлі бұйымдар жасапты. Осыдан бірер жыл бұрын мұнда ғалымдарымыз шахталық тәсілмен жұмыс істейтін жерасты пештерін тапқан болатын. Тарихшылар ұлы Жібек жолынан бұрын мыс жолының болғанын, керуеннің дәл осы Ұлытау жерінен өткенін айтады. Бұл сол кезде біріншіден мынандай евроцентристік көзқарасты жоққа шығарады. Қазақ халқының ата-бабалар, яғни көшпенділер, бәріміздің ата-бабамыз тек қана мал бағып, немесе егін егіп қана қоймаған, үшінші адамзат баласының үшінші шаруашылығы металлургияны игерген, одан бұйым жасағандығын көрсетеді. Қазақ даласындағы түсті металлургияның тарихы Қаныш Сәтбаевтың есімімен біте қайнасып жатыр. Осыдан тура 90 жыл бұрын Қарсақпай қойнауында мыстың мол қоры бар екенін алғаш дәлелдеп, өңірдің болашағын дөп болжаған осы данышпан ғалым еді. Керн. Песчаник и мергельск кальцитовый жилой в отложениях кенгирской сюты. Кейін бұл өңір Қазақстандағы түсті металлургияның қара шаңырағын айналды. Қарсақпайда зауыт салынып, алғашқы мыс алынды. Деректерге үңілсек, сол жылдары сырттан 270 вагон құрал жабдық жеткізілген екен. Мәселен, темір жонатын мына қондырғы осыдан 100 жыл бұрын орнатылған. Әлі күнге жұмыс істеп тұр. Оны өткен ғасырдың басында ағылшындар әкеліпті. Соғыс уақытында да істеген санақтар дейді. Жаңа ол уақытта енді жоқ болды. Ата-бабаларымыз істеген дейді. Снарядқа дейін жоғынған дейді бұл санақтарда. Содан бергі бір ғасыр ішінде Жезқазған, Балқаш өңірлерінде кен байыту фабрикалары салынып, Теміртау қаласында металлургиялық комбинат іске қосылды. Осылайша Қазақстан магниткасы қалыптасты. Жыл сайын өндірісті жаңғыртуға барынша көңіл бөлініп келеді. Алдағы желтоқсанда Жезқазғандағы мыс қорыту зауытында екінші пеш іске қосылып, өндірістік қуаты 400 мың тоннаға ұлғайтылмақ. Ал Теміртаудағы комбинат былтыр тұңғыш рет 4 миллион тонна болат балқытты. Предприятие разработало дорожную карту по развитию. Жуырда металлургиялық комбинаттың жұмысын жандандырудың жол картасы жасалды. Осы құжат негізінде алдағы 3 жылға 300 миллиард теңге инвестиция бөлініп, өндіріс қуаты бірнеше есеге ұлғайтылмақ. Сонымен қатар, экологиялық қауіпсіздік шараларын нығайту үшін де қаржы көздері табылып отыр. Мамандардың айтуынша, қойнауы қазынаға толы Қазақ жерінде әлі де бірнеше жылға жететін кен қоры бар. Қазір кәсіпорындарымыз сол қазба байлықты тиімді игерудің тетіктерін іздеп, әлемнің озық технологияларын өндіріске енгізуде. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Әсет Асайынов, хабар 24, Қарағанды облысынан.